Қазақ телевизиясының тарихында тұңғыш рет біздің саяхатшылар жер шарын кемемен айналып шығады. Олар 4 айдың ішінде 100 мың шақырымнан астам қашықтықты артқа тастап, барлық континенттерді аралайды. Әлемнің 40-тан аса мемлекетінің 100-ден астам қаласында болады. Салам, Казахстан! Данияр Орал, 28 жаста, журналист. Бос уақытында кітап оқығанды және спортпен айналысқан нотат. Дүние жүзін аралау оның бала кезгі арманы. Біз саяхаттаған кеме Куин Элизабет деп аталды. Оның үлкендігі сондай, шамамен бір футбол стадионының алаңындай болады енді. Ал биіктігі 15 қабат. Сапар Ысқақов, 73 жаста, мамандығы инженер құрылысшы. Екі мәрте жыл адамы атағының егері, меценат және өнер жанашыры. Саяхаттауды өткен ғасырдың 60-шы жылдары бастаған. Осы уақытқа шейін мен 101 елде болдым. Бірақ осы жолғы біздің саяхатымыз бұрынған кішкене өзгешерек. Куин Элизабет лайнері әлемді шарлап шығады. Ағылшының Саутгемптон қаласынан қозғалған алпауыт кеме 4 айдың ішінде құрлықтар мен теңіздерді жүзіп өтіп қайта оралады. Турды хабардың алғашқы бағдарламасы Біріккен Араб әмірліктерінен басталады. Шақырайған күннің көзі. Сары құм, аптап ыстық. Бұл шөл далада осыдан 40 жыл бұрын түйемен керуен тартқандардан басқа ештеңе болмады. Ал бүгінде Сахара төскейіндегі шаһар әлемдегі қарқынды дамыған мегаполиске айналды. Бұл Дубай. Бүгінгі бағдарламамыздан көретіндеріңіз. Сноубордты сары құмда тепкен қандайды, қарасаң көзің тоймайды. Ал қардың үстінде жүйткігеннің әсері тіпті бөлек. Шетелдіктер түйені көргенде қалай таң қалады? Мұның жауабын Данияр білет. Америкалықтар қалай таңғалады дейсіздер ғой. Вау! О май гад! Деп қояды ғой. Ескі жыл есірке. Біздің жігіттер жаңа жылды лайнерде қарсы алады. Біріккен Араб әмірлік тұрғындарының 20% жергілікті халық болса, 80% шеттен келушілер. Азиядан, Африкадан тіпті Еуропаның да азаматтары бар. Мына джип көліктерін дізгіндеген жігіттер үндістер. Қазір олар біздің саяхатшыларды Сахараға апарады. Біз қазір Біріккен Араб әмірліктерінде сафариға бара жатырмыз. Енді кез келген араб еліне келсеңіз, өте танымал турлардың бірі. Міне, Нидерландыдан келген досымыз Хэнк деген ақсақалмен бірге көріп тұрсыздар, міне, джиптермен бара жатырмыз. Australian style, yeah? Yes, Australian style. Басындағы қалпағы әгі Американың киноларында көрсетеді ғой. Ковбойлар атқа отырып алып, анау жақтан шауып келген адам сияқты.
Надо бір музыка басталады ғой. Тори-дори-дой, тори-дой, тори-дори-дой, тори-ру. Олай болса, біз сафариге барамыз қазір. Біздің қалай джиптармен, құмдардың үстімен ары-бері. Біздің ары-бері. Ары-бері. Ары-бері, сайм. Ары-бері жеткенімізді көресіздер. Біраз қашықтықты артқа тастағаннан кейін көліктер аялдайтын болды. Сөйтсе олар дөңгелектерінің желін шығарады екен. Бұл құмда жүруге әрейде ыңғайлы. Міне, арабтар осылай сафари жақсы көретін, көрдіңіздер ғой. Рузактарды кәдімгідей бір Запорожье сайдап жүргенде аямайды екен өздері. Төңіректе қураған жыңғылдардан басқа ештеме жоқ. Міне мына ағаштың өзі әбден қурағанын, су жоқ қой. Бірақ соған қарамастан мына кейбір сабақтары гүлдеп тұр. Қалай гүлдеп тұрған, тіпті мына кейбірлері жақында ғана бүршік атқанға ұқсайды. Су жоқ қой төңіректе. Бұл жерден су табу үшін араб болып туу керек, білу керек бұл жерде. Қалай су табу керек екенін айтпесе. Міне нағыз араб сахарасы деген осы. Шөл даланы көрмеген еуропалықтарға Сахара қызық әрине, ал біздің елдің жігіттеріне бұл жаңашылдық емес. Себебі қазақ даласында да мұндай өңірлер жетерлік, тек сол жерлерде осындай туристік жобалар жасалса ғой деген тілек қана бар. Мына жердегі туристер мұндайды көрмеген ғой, аң-таң бәрі. Америкалықтар қалай таң қалады дейсіздер ғой. Вау! О май гад! Деп қойды ғой. Өзі түйелердің түрлеріне қарайды да friendly face деп қойды. Жүзі жылы, не деген ақ жарқын деп. Бұларға кәдімгі түйені бауыздап жатқанын көрсету керек қой. Вот нағыз экзотика сол. Түйеге қарап таңғалудың несі бар десеңші. Бұлардың көбісі түйенің түкіретінін білмейтін болу керек шамасы. Барлығы дәл бетіне қарап келіп, сипап, ол аузын ашып, кәдімгідей бір көздеп тұрған сияқты бар ғой, егер де мына шарбақ болмаған кезде. Қызмет жасап жүрген азаматтардың барлығы шеттен келген иммигранттар. Жергілікті арабтар қызмет көрсету саласында жұмыс істемейді екен. Олар тек басшылық жасайды. Біріккен араб әмірліктері солтүстік шығыстағы Арабия түбегінде таяу шығыста орналасқан мемлекет. Жерінің аумағы 83600 шаршы шақырым. Біріккен араб әмірлігі бұл 7 араб мемлекетінің немесе әмірліктердің федерациясы. Олардың ең әйгілілері Дубай және Абу-Даби. Әмірлік әмір немесе ханзада басқаратын аймақ. Халқының саны 5 миллионға жуық. 1950 жылдары бұл өңірден мұнай табылды. Сөйтіп, Біріккен араб әмірліктері 1970 жылдарға қарай әлемдегі экономикасы бай елдердің бірін айналды. Ресми астанасы Абу-Даби қаласы, ал туристік және саудалық орталығы Дубай шаһары, ұлттық валютасы дирхам. Мына жерді тамаша істеп қойған енді. Қу далада, құмның ортасындағы бір оазис сияқты. Міне өстіп барбекю істейді, көлеңкеге дастархандар жайып қойған, тегін су таратады, түйеге отырғызады, джиппен ары-бері жаңағы жүйткейді. Міне өстіп туризмнің арқасында осылай міне нәпақа тауып отыр. Бұлай қарап тұрсаңыз, мысалы осы жерде бір 10 адам қызмет етіп жүрген шығар.
бірақ біз осы турға келу үшін, мысалы, бір адам $150 ақша төледі. Бұлардың ұғымында мынандай нәрсе қалыптасқан, 20 жылдан кейін мұнай бітеді, сол кезде арабтарды асырайтын туризм. Сондықтан олар қазір бар күшін осы Дубайды таяу шығыстағы ең ірі, ең негізгі туристік ортаға айналдыруда, олар барын салып жатыр. Түйеге талай міндік қой енді. Елдің бәрі мініп жатқаннан кейін көппен көрген ұлтайды бізде мініп көрейік. Біздің қазақ тілінде осы түйенің, түйе деген бір сөздің 20-дан астам синонимі бар екен. Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы. Мысалы, көбісі бізде қазақша сөйлемейді. Мысалы, тілдің қадірін білмей жатамыз ғой. Өзі түйе, атан, нар, тағысын тағынды. 20-дан астам синоним бар екен. О! Бір кәдімгі бір ұшақпен қонғандай болдық. Thank you very much. Арабтар туристердің көңілін аулап, ақша табудың түрлі амалдарын жасап қойған. Біздің жігіттер мұндай көріністі сырттан қызықтап тұра алмады. Құмның үстінде сноуборд теуіп көргенсіз ба? Қазір біз көреміз. Енді бұларда қар жоқ. Арабтарында шығармайтын жоқ енді бар ғой. Қардың үстінде. Ешқашан сноуборд деп көрген емеспін. One moment. Ал кеттік. Ал. Сәл үлкенде болғанда ғой мына жерде төмпешік. Енді қызығына бата берген кезде тоқтай қаласың. Әбден терледім бар ғой. Мына құмда ыстық бір. Сық суға аяғыңды матырып отқандай көр. Сөйткенше болмады, аста пісіп қалды. Қарындар ашқан туристер кезекке тұрып, араб тағамнан дәм татты. Даладағы температура шамамен 30 градус ыстық. Күнге қарсы көзілдір киіп алмасаңыз, көзді ашып айналаға қарау мүмкін емес. Біздің жігіттер саяхатқа дайын. Олардың алған беті әлемдегі ең үлкен шатыр астындағы кешен «Ски Дубай» деп аталады. Барып демалатын жер көп. Солардың бірі жабық шаңғы трассасы. Қазір біз сол жерге барамыз, сіздерге көрсетеміз. Ски Дубай кешенінің аумағы 22,5 000 шаршы метр, сыйымдылығы 1500 адам, нысанның биіктігі 85 метр. Кешен 2005 жылы ашылды. Қардың қалыңдығы 50 сантиметр. Ең ұзын шаңғы трассасы 400 метрді құрайды. Міне, сноуборд тебуге қажетті барлық киімдерді жалға алдық. Міне, мынандай аяқ киім. Аяғымызға, қолымызға киетін қолғап. Барлығы бар. Sorry. Сосын мынандай карточкамыз бар. Бұл карточкаға мен. Бұл карточкамен. Міне мынандай. Бос тұрған кез келген. Шкафтың ішіне заттарымызды саламыз. Енді сіздерге қарауға болмайды, қазір мен киінемін. Өзіміздің елімізде бәрін айтты, бірін айт. Шымбұлаққа барып деппей, Дубайға келіп сноуборд теуіп жүргеніңізді айтсаңызшы. Мынаның іші өте суық, шамамен бір 10 градус болады. Басында бас киімсіз келмекші болғанбыз. Бірақ бас киімсіз болмайды. Неге десеңіз, кім біледі, мүмкін құлап қаласыз. Жарақаттануыңыз мүмкін. Қауіпсіздігіңіз үшін, екінші жағынан, қоңбас үшін.
арасында касканы киіп алу керек. Және біздің камерамыз бар. Олай болса, кеттік. Кешеннің ішінде 5 жолақ бар. Сноуборд, шаңғы дейсіз бе? Таңдап алып, жүйткей бересіз. Данияр сноубордты таңдады. Міне қаз аспал жолмен жоғары қарай көтерілеміз. Мына жерде туристерден көрі жергілікті тұрғындар өте көп. Арабтың балаларын көзіңіз жиі шалады. Бұлар құмда өсе де шаңғы тебе алмайды деп айта алмайсыз. Қазір далада шамамен бір 40 градус шығар, ал мына жерде бір 10-15 градус суық. Бізге де керек ақ негіз осындай дүние. Даниярдың бұл алғаш рет қардың үстінде сноуборд тебуі. Сондықтан құламай жүріп өтуі екі талай еді. Менің сноубордым сынып қалған қақсайды. Орта жолдан. Бірақ енді бірінші рет теуіп жатқаныма қарамастан, жаман емес. Бұра жерге дейін бардым. Өзім бардым. Инструктордың көмегінсіз. Теуіпті қайдан білейін? Әйтеуір бауын тағудан мастер болып алдық. Енді екінші мәрте көрейік. Үсті басымыздың бәрі малмандай қар болды. Жығылған күрестен тайын бастеп, бірақ бізде қайтпаймыз ғой. Көреміз енді өсіп-өсіп жәмен-жәмен үйренеміз. Бірден бәрі бола қалмайды. Өстіп-өстіп кім біледі. Керемет сноубордист болып кетеміз. Үмітімізді үзбейміз. Ер кезегі үш демекші. Данияр қайта көтеріліп, тағы да бағын сынады. Бір рет құладық, екі рет құладық, сосын үйрендік міне, көрдіңіздер ғой. Өмір бойы сноуборд деген адам сияқтымын тұр. Керемет екен. Жігітке жет өнерді аз дейді ғой, мен айтар едім, жігітке жет өнерді аз. Сондықтан сноуборд теуіп үйреніңіз, шаңғы теуіп үйреніңіз артық етпейді. Құмның ыстықтығы сонша, сноуборд теуіп келе жатқан кезде сноубордты жаңағы дұрыстап тепсем екен дегенді ойламайсың, ана құмға құлап қалмасам екен деп тебесің. Неге десеңіз, құм деген енді ыстық масқара. Тура денеңді қарып түседі егер де ананың үстіне құласаң. Яғни ыстық. Ал енді қарда сноуборд тепкен әрине рахат. Бұл сноуборд деген өзі қысқы спорт түрі болып есептелгеннен кейін сноуборд әрине құмда тепкен ол сноубордты қорлаумен бірдей. Это был мой первый Новый год вне дома. И когда мы уже попали в Дубай, долго думали, ну что ж, придется все-таки песком кидаться. А нет, нашли место, где есть и снег, и можно и снежки поиграть, и на лыжах покататься, и на сноуборде. И очень классно отдохнуть. Табиғаттарда барлығы жақсы, особенно мынау олардың пляждары демалатын өте жақсы. Теңіздер солдан баратта оларда мынау теңіз жағасында салынған курорттар сана жаңағы демалатын жерлер өте көп. Сосын соған мынау суық елдің адамдары, мынау Канада, мысалы Американың адамдары барып демалады. Егер бұл елге саяхаттауға сайлансаңыз, ескеріңіз, араб әмірліктері өте ыстық, әрі ылғалда орайы. Оттегі аз болғандықтан арабтар көшелерге су бұрқақтарды көптеп орнатқан.
біздің жігіттер әлемдегі ең биік ғимаратты көруге аттанды. Дубайдағы Бурдж-Халифа кешенін тамашалауға бәрі де асық. Егер де Дубайға келсеңіз, қаланың кез келген бөлігіне метромен қатынауға болады. Ол үшін ешқандай қиындық жоқ, карта сатып аласыз, я болмаса ол тегін таратылады. Сол жерде барлық станциялар анық жазылған. Қазір біз Дубай Бурдж-Халифа ғимаратының қасына бара жатырмыз, әлемдегі ең үлкен ғимарат. Сол жерде біз фонтанды тамашалаймыз. ...2017 жылы Экспо халықаралық көрмесі Астанада өтетін болса, 2020 жылғы көрме Дубай қаласында ұйымдастырылады. Дубайды нағыз рекордтар қаласы деуге болады. Неге десеңіз, мұнда әлемдегі ең үлкен ғимарат, әлемдегі ең үлкен сауда үйі, дүниежүзіндегі ең ұзын көше, тағысын тағы айта беруге болады. Міне, мына елдің бәрі қазір әлемдегі ең үлкен, ең биікке атқылайтын су бұрқақты тамашалауды күтіп тұр. Қазір бізде осы бір тамаша сәттің куәгері боламыз. Бурдж-Халифа ғимаратына Біріккен Араб Әмірліктерінің қазіргі президентінің есімі берілген. 2010 жылы құрылыс аяқталған нысанның биіктігі 828 метрді құрайды. Ал мына музыкалық субұрқақтың өнері тіпті ерекше. Лайнердің іші абыр-сабыр. Туристер киімдерін үтіктеп жүгіріп жүрсе, кеме қызметкерлері алпауыт лайнерді жинастырып әлек. Бәрінің жүзінде мерекелік көңіл күй байқалады. Әртістер де дайындықтарын бастап кетті. Данияр болса, өнерпаздардың қимылдарын қайталап, бала кезде биге барған шақтарын еске алды. Дубайға саяхатымыз аяқталғаннан кейін кемеге келіп жаңа жыл қарсы алдық. Сол кезде мен спортзалда біздің кемедегі бишілердің жаттығып жатқан сәтін тап болдым. Сол кезде жаңағы Украинадан келген бишімен танысып, өзіменді бала кезде биге қатысқаным бар, жаңағы бальный танысымен айналысқамыз. Соның элементтары есіме түсіп, онымен бірге тренировка жасап, ән жерде біраз көңіл көтердік. Енді қанша дегенмен мереке, жаңа жыл, ол жігіттердің қалай дайындалатынын көріп, қастарында жүрген маған өте қызық болды. Данияр жырақта жүріп жаңа жылды алғаш рет қарсы алатын болса, Сапар Мырза бұған дейін әлемнің 5 мемлекетінде жаңа жылды атап өткен. Тынық мұхитында кеште батты. Айнала мүлгіміз тыныштыққа оранды. Туристер лайнердің ең үлкен холына жиналды. Бір-бірімен шүйіркелесіп, қызу әңгіме айтады. Сол күні корабльде барлығында жаңағыдай официальный киім кию керек. Или қара смокинг, или қара костюм. Шампан, шараптар атылды. Барлығы да жаңа жылмен бір-бірін құттықтағаннан кейін концерт те басталды. Шоу іспетті жасалған шарада лайнердің әртістері өнерлерін көрсетті. Кеш біздегідей таңға дейін жолғасқан жоқ. 3-4 сағаттан соң барлығы да өз бөлмелеріне кетті. Ал таң ата олар басқа елдер мен өзге қалаларға аялдайды.
ол туралы енді келесі бағдарламамызда айтамыз.